Армысыздар атамекен бизнес арнасында аптайнасы студияда Рустам Байдәулет. Елімізде маска режимы қайта енгізілді. Бұл COVID-19 тұмау және вирустық инфекциялардың кең таралмауына септігін тигізетін көрінеді. Бас санитардың міндетін атқарушы осындай қаулыға қол қойды. Құжатқа сәйкес барлық медициналық ұйымдарда қызметкерлер бетперде тағуға міндетті. Бұнымен қоса мектептерде де сақтық шаралары енгізілмек. Министрлік бір сыныпта вирус жұқтырғандардың саны артса, олардың сабағы онлайнға көшетінін айтты. Сонымен жаңа оқу жылында оқушылардың сабағы қандай форматта басталады? Тақырыпты әріптесім Алмагүл Тастанова тарқатады. Тура екі аптадан кейін жаңа оқу жылы басталады. Дәрігерлері болса оқушылардың денсаулығына алаңдаулы. Себебі түрлі вирустық аурулар тез тарайтын айда науқастардың саны көбейіп кетуі мүмкін. Алдын алу үшін мектептерде сақтық шаралары енгізіліп отыр. Әр сыныпта нормаға сай дезинфекциялық құралдар, антисептиктер болуға тиіс. Әрі әр оқушы гигиеналық талаптарды орындауға міндеттеледі. Мектепте бір сыныпта оқитын балалардың 30% вирустық ауруларға шалдықса, қаулыға сәйкес олардың сабағы онлайн форматқа көшеді. Аталған 30% сыныптағы оқушылардың санына тікелей байланысты болады. Талап бойынша дертінен айыққан сынып жаңа оқушыны тек 10 күннен кейін ғана қабылдай алады. Елімізде 1 қыркүйектен бастап медициналық ұйымдардың эпидемиологиялық ахуалға дайындығы тексеріледі. Ал 15 қыркүйектен бастап вирустық ауруларға қарсы вакцинациялау басталады. Бірінші кезекте екпе осал топтағы созылмалы ауруы бар және иммунитеті төмен адамдарға салынады. Биыл 2 миллионнан астам доза бізге сатып алынды. Қыркүйектің орта шегінен бастап қараша айының аяғына дейін осы біздің барлық аумақтар, яғни 20 республикалық маңызы бар қалалар үшін және облыстарда тұрғындардың барлығы есебіміз бойынша осы 2 миллионнан астам адамды егеміз деп жоспарлап отырмыз. Жыл басынан бері коронавируспен ауырғандардың саны 1300-ге жуықтады. Әсіресе өткен айда дертке шалдыққандардың саны күрт өскен. Жалпы науқастардың көпшілігінде сырқат жеңіл өтіп жатыр. Мамандар қазір алаңдауға еш негіз жоқ. Елдегі жағдай бір қалыпты екенін айтады. Жалпы жұқтырылғандардың барлығы 18 жастан жоғары, жаңа өлім жітім болған жоқ. Өткен жылмен салыстырғанда коронавирустық инфекциямен сырқаттану 8 есе азайған. Сәйкесінше өткен жылы 10 000-дай жаңа коронавирустық инфекциямен жұқтырған халық болған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Африкада маймыл шешегінің кең таралуына байланысты жаһандық деңгейде төтенше жағдай жариялаған. Сондықтан бұл індеттің елімізде таралуына жол бермеу үшін әуежайлар мен арнайы бекеттерде бақылау күшейе түсті. Жауапты орган Қазақстанда қауіпті вирус жұқтырғандар әзірге тіркелген жоқ дейді. Алмагүл Тастанова, Виктор Жигерес, Атамекен Бизнес. Соңғы уақытта әуе компанияларының қызметіне ашынған жұрт енді олардың ұшақтарына отыруға қорқып қалды. Өйткені қозғалтқыштар істен шыққан жағдайда орнына өзге ұшақтан алынғанын орната салады. Бұл сол баяғы елдің аузында жүрген Air Astana мен Fly Arslan-ның тірлігі. Бұны көрген жұрт ұлттық тасымалдаушы мен оның еншілес ұйымында құрал саймандары таусылған ау деп топшылады. Арай Сүгірбай жалғастырады. Жүре берсең, көре бересің. Air Astana, короче, крышкасын жоғалтып алған ғой. Fly Arslan прячкасы ғой. Fly Arslan-дікін сабаған ғой. Air Astana Fly Arslan-ның артық жатқан құрал сайманын алып, өзіне жамап алған. Мұндайды тек Қазақстаннан көруге болады, дейді видео авторы. Шынымен де Air Astana лайнеріне Fly-дің қозғалтқышы орнатылған. Әуе компаниясы мұны растап отыр, бірақ қорқудың қажеті жоқ. Мұндай жағдай тек бізде емес, шетелде де болып тұрады, дейді. Air Astana және Fly Arslan A320 Neo ұшақтарына орнатылатын қозғалтқыштары толығымен бірін-бірі алмастыра алады. Мұндай тәсіл авиацияда кеңінен қолданылады және флотты тиімді басқаруға және үздіксіз жұмысты қамтамасыз етуге мүмкіндік беретін қозғалтқыштардың ротациясы деп аталады. Айта кету керек, Air Astana мен Fly Arslan техникалық қызмет көрсетудің қатаң стандарттарын сақтайды. Барлық компоненттер мұқият тексеруден өтеді. Бұл сөздер азаматтарды тыныштандыруы мүмкін, бірақ ұшу уақытының жиі ауысуы елдің сабырын тауысты. Күні кеше Алматыда бір топ жолаушы әуежайда заттарды лақтырып, бүлік шығарды. Сөйтсе, жарты сағатқа кешіктірілген рейс SMS хабарламада 2 сағат деп көрсетілген. Қате ақпарат кесірінен талай жолаушы жолдан қалды. Мұны көріп біліп отырған көлік министрлігі компанияға айыппұлды да өкіртіп салуға болар еді дейді. Бірақ бұдан әуе билеттері қымбаттап, ақыр соңында зардабын жолаушылар тартады. Сондықтан жауаптыларды басқаша жазалаймыз деп отыр. Мы говорим за отдельные виды нарушения
штраф не на авиакомпанию, то есть не только на авиакомпанию, в том числе на его первого руководителя за допуск такого рода штрафов. Министрдің бұл уәдесі орындала ма, жоқ па, әзірге белгісіз. Мәселені депутаттармен пысықтаймыз деп түйіндеді. Арай Сүгірбай, Атамекен, Бизнес арнасы. Елімізде рөлі оң жақтағы таксилердің жұмысы тоқтайды. Бұл туралы көлік министрі Марат Қарабаев мәлімдеді. Келер жылдан бастап Яндекс такси және Индрайвер компаниялары ондай көліктерді анықтап, платформадан алып тастайды. Яғни қызметіне шектеу қоймақ. Ал жүргізушілер мұндай өзгерістерге үзілді-кесілді қарсы шығып жатыр. Себебі жалғызынан тауып отырған жұмысынан әп сәтте айырылып қалайын деп отыр. 5 жылдан бері такси қызметін ұсынып жүрген қанағаттың көлігі Toyota Estima. Жүргізуші негізгі жұмысынан аз табыс тапқан соң амал жоқ, екі қала арасында жолаушы тасиды. Сөзінше рөлі оң жақта орналасқан таксилерге шектеу қоюдың еш негізі жоқ. Бұл жолдағы апаттардың да санын қысқартады деу қисынға келмейді. Қанағат егер жаңа талап күшіне еніп жатса, талай жүргізуші тығырыққа тіреледі ғой деп қиналып отыр. Халық осымен күн көріп отыр ғой көбісі. Такси мен қатынайтын етеді. Шектеу қойған менде бұл машинаға басқа көлікті шығады өтті жолға такси өтетігі дұрыс па? Ол болам деседі, авария әртүрлі сәттер болады, жеңіл машинарды соғып отыр, Toyota Estima да соғып отыр, жалғыз бұл ғана көлігіміз қосы олып отқан. Кезінде жапондар шығарған Toyota Alfa, Toyota Estima маркалы көліктерді отандастарымыз жаппай сатып алған. Себебі бағасы басқалармен салыстырғанда анағұрлым арзан. Әсіресе бұл такси жүргізушілер үшін тиімді. Көп шығынға батырмай, әрі автомобильдің жеті орындығы бар. Дерекке сүйенсек, елімізде рөлі оң жақта орналасқан көліктердің саны 300 мың. Оның көбі такси қызметін көрсетеді. Отказ от регистрации индрайвера праворульных машин. То есть праворульные машины, они по ним законом запрещено осуществлять деятельность в области такси, поэтому и индрайвер, и Яндекс их не будут у себя в приложении регистрировать. Это первое. Второе. До 1 января текущего года Яндекс и Индрайвер у себя проведут агрегаты, так называемые, проведут инвентаризацию, выявят праворульные машины и ограничат доступ к данным машинам. Рөлі оң жақта орналасқан таксилердің қызметінің жаңа талаптар шектемейді. Бұл үрді шалғасын табады дейді сарапшылар. Себебі индрайвер қосымшасына тіркелген жүргізуші басқа көлікті тіркеуі мүмкін. Как это будет контролироваться с теми, кто вне сервиса работает? Я говорю про моменты автовокзалов, когда идет, скажем так, серые уже, да, вот серые перевозки. То есть их тяжело же, их же по трассе нельзя будет остановить, проверить, откроются дверь, все скажут, а мы родственники, да, ну, вот этот вопрос остается открытым, и как его собираются контролировать? Тәжірибелі жүргізуші Айбек 20 жылдан бері көлікті тізгіндеп жүр. Осы уақытқа дейін рөлі оң жақта орналасқан автомобильді жүргізген. Айтуынша министрліктің уәжі орында, өйткені ондай көліктердің кесірінен жол апаттары жиі болады. Себебі жүргізуші қарсы бағытта келе жатқан көлікті байқамайды, ал уақыт талғамайтын таксистер түнде жолға шыққан соң жағдай тіптен күрделене түседі. Түнде жүрген апасына водительдер фарлары кейбір кезде қатты жанатты, нау абгонға шыққан водитель, ол ойлауы мүмкін, ол алыста деп. Сол кезде абгонға шығады, а ол жақындаған кезде, ол жақын жерде орналысы мүмкін. Бұдан бұлай алыс сапарға шығатын көлік жүргізушілер үшін жұмыс істеу уақыты да шектеледі. Мұнымен қоса жолаушылардың қауіпсіздігі толықтай такси компанияларының мойнына жүктелмек. Алмагүл Тастанова, Жұлдызбек Ермұқанов, Атамекен Бизнес. Банктер мен құқық қорғау органдарын былай қойып, енді әкімдердің атын жамылып, ақша сұрайтын алаяқтар пайда болды. Өкініштісі сол, олардың арбауына түсіп үлгергендер де бар. Тек соңғы бір аптаның өзінде осы тектес 157 интернет алаяқтық дерегі анықталды. Күннен күнге өршіп бара жатқан бұл не деген қылмыс? Алданып қалмау үшін қарапайым халыққа нені білу керек? Ол туралы келесі бейнематериалда. Алматыда өткен аптада 24 жастағы шетел азамат ұсталды. Ол пәтер жалдап, онда арнай симбокс орнатып, шетелдіктердің Қазақстанға қоңырау шалуына жол ашып отырған. Семейде де сондай жағдай тіркелді. Нәтижесінде бір аптаның ішінде 4 симбокс пен 6000-ға жуық байланыс операторларының сим-картасы тәркіленген. Сондықтан күмәнді сілтемелерге кірмеуге шақырады жауаптылар. Туысыма дауыс беріңіз, немесе сіз сыйлық ұтып алдыңыз, немесе сізге пошта арқылы сыйлық келді деген сияқты сондай сипаттағы сілтемелерді жіберу арқылы өзіне керекті мәліметтерді алады. Мессенджер пайдаланушысы сілтеме арқылы өткеннен кейін қылмыскерлер контактілер тізіміне қол жеткізеді.
Осы секілді Қостанай облысының әкімі Марат Жүндібаевтың да атынан қызметкерлеріне хабарласқан. Ұлттық қауіпсіздік комитеті тексеру жүргізіп жатыр деген хабарламаны алғандар телефонның арғы бетіндегілердің айтқаны істеп сан соғып қалды. Полиция департаментінің мәліметінше өткен аптада алаяқтар 53 миллион теңге көлемінде рекордтық мөлшерде пайда тапқан. Бұл жыл басынан бері қолды қылған 360 миллион теңгенің 15%. WhatsApp желісіне жалған парақша құрып, фотосуретін қойып, аты жөнін жазып, сол мекемеде жұмыс жасайтын қызметкерлерге сізге қазір ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметкерлері хабарласады, айтқан талаптарын орындаңыз деп талап қояды. Артынан өтірік ұлттық қауіпсіздік комитеті қызметкер атынан алаяқтар хабарласып, сіз жинаған ақшаңызды қауіпсіз шотқа жіберуіңізді талап етеді және артынан банк қызметкері хабарласады. Шыны керек, интернет алаяқтық соңғы уақытта еліміз бойынша дендеп кетті. Ешқандай банк, мемлекеттік орган мен құқық қорғаушылар арнайы операцияны телефон арқылы жүргізбейтіндігін ескертеді жауаптылар. Тірнектеп жиған тергенінен бір күнде айырылып қалмау алдымен әрбір адамның өз жауапкершілігінде. Арна Дүйсен, Нұрбол Сазабеков, Атамекен Бизнес арнасы. Банктер жеке тұлғалардың деректерін сақтай алама. Бұл қазір күн тәртібінде өте өзекті тұрған сұрақтардың бірі. Өйткені күн өткен сайын қаржы ұйымдарының атын жамылып хабарласатындар көбейген. Онымен қоймай, үшінші тұлғаның атына несие рәсімдеп қаншама адамды сан соқтырды. Банктер киберқауіпсіздікке қаншалықты көңіл бөледі? Жауапты мамандардың пікірін алматылық әріптесі Марнат Дүйсен біліп көрді. Ішкі істер министрлігінің дерегінше 2022 жылы отандастарымыз интернет алаяқтарға 16 миллиард теңгесін аударған. Былтыр бұл көрсеткіш 21 миллиард теңгеге жетті. Ал биылғы жылдың алғашқы 3 айында 300 қазақстандық өзінің атынан несие рәсімделген білмей қалған. Мамандар мұны жеке деректерді ғаламторда оңды-солды жариялаудың салдарымен байланыстырды. Ең бірінші өзіміздің жеке деректерімізді интернетте жарияламауымыз керек. Яғни үйін, телефон номері, мекен жайымыз өзіміздің, туған жеріміз, жұмыс орнымыз деген сияқты. Және ең басы банктік карточкамызбен сол жерде жатқан қаржылар туралы, қай банкте қызмет етесі сол туралы жарияламауымыз қажет. Бүгінде банктер жеке тұлғалардың деректерін сақтай алмайды деген пікір жиі айтылады. Бұл ретте еліміздің қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі кибер қауіпсіздікке немқұрайлы қарағандар тіпті лицензиясынан да айырылуы мүмкін екенін жеткізді. Сол себепті қаржы ұйымдары капиталынан қағылып қалмас үшін қауіпсіздікке баса назар аударады. Соның ішінде оларда тек қана бұл ғана деректер ғана емес, коммерциялық құпия ақпараттарды сақталады. Қазіргі кезде ақпараттық қауіпсіздікті қорғау ол банктердің өздері мүдделі. Сол ақпараттарды қорғауға байланысты олардың өздері жаңағы қаржылық тұрақтылықтары да байланысты соған. Көбіне егде жастағылар интернет алаяқтың құрбаны боп жатады. Сол себепті жауаптылар күмәнді қоңырауларға жауап бермей, таныс емес нөмірден келген сілтемеге өтпеу қажеттігін тағы бір мәрте еске салды. Өйткені ешбір банк, мемлекеттік орган мен құқық қорғаушылар арнайы операцияны ешқашан телефон арқылы жүргізбейді. Арна Дүйсен, Нұрлан Досмағанбетов, Атамекен Бизнес арнасы. Шетелдегі тұңғыш қазақстандық университетке этникалық қазақтар жаппай құжат тапсырып жатыр. Өзбекстанның Шыршық қаласында ашылған жоғары оқу орнына 200-ден астам талапкер білім алуға ниет білдірген. Оның дені жергілікті қазақ. Бүгінде Шымкенттегі университеттің филиалы оқытушылық құрамын жасақтап, жаңа оқу жылына дайындалып жатыр. Абитуриенттердің жаппай жаңа білім ордасына ағылуына не себеп? Әріптесім Динара Жоламанқызы айтады. Бұл Қазақстанның өзге мемлекеттегі алғашқы жоғары оқу орны. Қос ел президенттерінің тапсырмасымен ашылған білім ордасы қазір алғашқы студенттерін қабылдап жатыр. Мұнда оқу бағдарламасы қазақ, өзбек, ағылшын тілдерінде жүргізіледі. Жергілікті қазақ талапкерлерді қызықтырып отырғанында осы. Бүгінде құжат тапсырып жатқандардың 60%-дан астамы қазақтар. Көптеген академиялық ұтқырлықта шетелге жіберіп, сол жақта білім беруге тегін жағдай жасап беріп отыр екен. Және де университетте көптеген PhD оқыған ұстаздар көп екен.
білімі өте жоғары. Я сол үшін таңдап отырмын. Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан Зерттеу университетінің филиалы жаңа оқу жылында 500 студентті қабылдауға сақадай сай. Бұл оқу орнының ерекшелігі Шыршықтағы технопарк аумағында ашылған. Бұл дегеніміз білім алушылардың теория мен тәжірибені қатар алып жүруіне мүмкіндік. Яғни студенттер өндіріс орындарында өнім жасау ісіне тікелей араласатын болады. Шыршық қаласы не дегенде сұрақтар туылып жатыр соңғы уақыттарда. Себебі біріншіден бұл экономикалық бағыттағы, бұл дамып келе жатқан қалаға. Яғни бұл жерде машина заводтары, әртүрлі өнеркәсіп орындары, осы өнеркәсіп орындарына жергілікті жерден сапалы кадрларды дайындау қазіргі біздің филиалдың алдына қойған мақсаттары. Қазір білім ордасының оқытушылар құрамы жасақталып жатыр. Кадрлардың 40% жергілікті, 60% біздің елден келеді. Осылайша университет жаңа оқу жылында алғашқы студенттерін қабылдай бастамақ. Ташкенттен Динара Жоламанқызы, Санжар Равшан, Атамекен Бизнес. Қымбатты көрермен, бүгінгі айтарымыз осы. Келесі кездескенше, бай дәулетті болайық.